Мен көмір қаза берейін енді. Иә, бізге факел керек еді. Шахтаға барғанға. Жоқ, шахтаға факел керек жоқ. Не, қараңғы кетеді. Жоқ, біз өзіміздің үйімізді көркейту үшін. Не, жарайды. Мен сандық жасап қояйын, әшейін сөйтіп. Давай. Құнды заттарымды соған салып Иә. қояйын. Еще біз өліп қалсақ, білесің ба, заттарымыз шашып қалады. Иә, білемін. Сондықтан сандық жасадым ғой. Сондықтан бар ғой, иә, бізге түнде сразу ұйықтау керек, зомби кешігіп жүргенше. Мен Жермен жауып қою керек. Иә, есік жаса даже. Мына қазір ағаш не? Ағаш, ағаш, ағаш. Қазір мен саған қазір тас алып келіп беремін. Ағаш Майнкрафтта ең ең зат қой. Иә. Ағаш болмаса өмір сүре алмайсың ғой Майнкрафтта. Вообще ғой. Это вообще невозможно. 11, 12 ағаш, 12 немене, немене алып келе жатырмын. Тас. Тас және де көмір. Не қазір? Тағы да темір болса, егер жақсы. О, темір кайф. Тағы да таптың ба темір? Конечно. 4 темір таптым. Сен өзіне немене жасайсың? Аты қалай? Балта. Балта жасап ал, саған сыйым болады осы. Қай жақтан жасайсың? Менен сыйлық саған. Және де факел жасашы маған. Қас. Міне, мынау бар ғой? Е, зомби, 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 қашу керек. Қорқамын. Давай, плиз. Е, мынадан қалай, мынандай үйде қалай тұрамыз, ей? Нормально. Мына жерден қалай сонда? Я, былай. Тасқа қойма. Тас. Жарайды. Мә, 8. 8 булыжник соған печка жаса, ал мынау мынаған факел жаса, мынау 4 темір, бір темір маған бер, мынау бір бәрі тұр. Мынаны печкаға ерте сал. Ой, теріні бер маған. Иә. Және де үйімізді шөп шабаннан тазартып қою керек. Жарайды. Осы үйімізде жатып қалар едік. Кеттім мен шахтаға. Қай жақта еді шахта? Қарным ашып кетті, өлейін. Жұмыртқа жей аласың ба осы? Жұмыртқаны жоқ. Жұмыртқаны атасың. Атып, балапан тууы мүмкін ғой. Иә. Атсаң. Е, давай мен сиыр өлтіріп қайтайын кішкене. Ва, сиыр. Қазақ кетті. Иә. Е, мынау сиыр емес қой. Енді. А, еще біздің үйдің арт жағынан кете алады ғой. Үйдің арт жағында. Давай. Жап. Е, менде тамақ жоқ білесің ба? Тамақ не? Қарным ашып тұр, қарасай қанша. Мә. Е, факел алуды ұмытып кеттім ғой. Достар, енді біз сіздер жақта ауа райы қандай? А, комментарийға жазып кетіңіздер. Біздің Бізде жақта жаман боран, борап тұр ғой, борап. Боран ғой кәдімгідей. Борап тұр ғой кәдімгідей. Факел жасап қойдым, если что. Қанша жасық? 56. Әкел. Үйге де қой. Достар, қазір мен өзім үйге қояйын. Мына жерге қояйын, мына жерге қояйын, мына жерге қояйын, мынаны бүйтіп қояйын. А, кстати, бір темір міне. Әке. Саған жетеді. Давай, сундукқа қойшы. Жарайды. Мына жерге қой. Е, кеш батып барып. А, иә. Так. Балта жасап қояйын, иә, темір? Иә. Конечно, жасамақ. Жасамаса. Давай, төбесін ашып қояйық. Қарным ашып тұр. Алманы жат жеп. Мен қазір келіп жатыр. Достар, тағы да алма түсе ма? Жарайды, мына төбесіне ағаш өсіріп қояйық. Е, тағы қалды. Алма десе қалды. Қалды. Барып берейін. Достар, қазір. Мына жаққа, мына жерге өседі деп ойлаймын. Паук, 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 паук. Мына жерді неге ашып тастадың? Ойбай. Мына жерде паук тұр. Кіре алмайды бәрібір бізге, қорықпашы. Шошып кеттім ғой, ой. Е, қайдасың? Анда неге неге ашып есікті? Ашқан жоқпын, өзі ашты. Паук ашып. Мен неге есікті жақтас қойдым? Неге? Пауктар ғой. Е, Шошып кеткен. е, мына жерден кіріп жатыр екен ғой барлығы. Давай ұйықта. А, ням, ням, ням. О. Жек қойып қойшы осы жерге. Иә, осы жерге қоймаса да жаман. Шынында да қою керек достар, өйткені ана көргендеріңіздей паук болады енді. Енді енді бір үйге солай. Мен а то бізде ағаш тұр. Жарайды. Анда бір темір тұр, если что. Иә, керек болып Факел қалады. бар ма? Факел, не, бар. Е, біреуге немене, мына ойлана келе, мен біреуіне күрек жасаймын деп ойлап таптым. Күрек жасашы маған. Күрек жарайды. Қазір өзім үйге кіріп жасасам. Төбесін жауып жатырмын. Және де үйдің үстінде ағаш өседі. Байқайықшы, уже крипер сондай бәле. Иә, еще бар ғой, біздің үйдегі ағаш өсіреміз деп төбесіне құлап кетіп жүрмесін, давай. Байқайықшы өзі, Иә. құлап кетіп жүрмесін. А, бұл менде 18 ағаш. Сен аяғын екен. Майнкрафттағы өлексі деп па? Да, тезірек бол. Сыртын жеріне тақырып қатамсың ба? Да. Так, мынандай ағаштар, мынандай ағаштар жасайын енді. Топырақты. Я, мына Мынандай ағаш. Бір стак және де 8. Неге? Неге? Сондай сұрақ қой. Күшті сұрақ қой. Неге? Неге? Көтін теге. Е, ана қандай қоймашы, мен үстіне ағаш өсіремін дедім ғой. А, иә. Не бұл? Үйдің үстіне неге ағаш? Ішіне емес, үстіне. Не, солай айтты ғой, үстіге. А, үстіге ағаш, ағаш жиналды мен. Иә. Болды. Мына жаққа болды. Енді ақ бүйтіп қойдың, не? Дәл ақ. Е, ұзын болсын ба? Иә. Ұзын ба? Екеуге толық алу үшін. Крипер мүмкін. Өйткені мына жерде Е, кеттім мен, короче, жақтаған жер. Е, мен қарным ашып тұр. Аңға шығып келу керек еді. Жұлдызшаға қойшы, бірдеңке қылды. Несі бұзылып тұр, қойшы? Жұлдызшаға ма? Иә. Жұлдызшаға қойдым. Ой, жұлдызша дедің ғой. Неменеге? Вот мынандайға қойдым. Саған тамақ өзі жазайын ба, тамақ беру үшін? Иә. Достар, енді тамақ керек, кешіріңіздер біз. Жоқ, менде 2 тамақ алып келе жатырмын. А, оны еще пісіру керек. Иә, пісіремін. Сенде еще бір табақ бар емес пе, табақ? Ой, табақ емес, тамақ. А, иә, тамақ бар. Оны пісіріп жатырмын. Не, как раз үш. Давай, пісіріп қой, мен күтемін. Біреу Е, мына пісіріп, әне біреу пісті, на, на. Ой. Бесені. Дәмді. Так, стейк, стейк. Ше, өзімен бірге алып кетейін, а? Мхм. Өйткені керек болып қалады. Қарны аш қалса, иә. Иә, қазір дәнәгідей жезінім кетіп, өліп қалмайын. Артық заттар шашып. Ням, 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 ням. Сразу бүкіл тола ма? Біреуінен ба? Иә. Ой, екеуінен. Ой. Е, сен мен саған түп ба? Тас қара көрейікші. Бәрін істеп аласың. Ой, иә, вот, кеттім, давай. Жарайды, бар. Мен пока что үйде тұрайын. Сен анау ағаш қас, ағаш мен керек зат. Ағаш Менде көп қас. көп қой менде. Қанша? Бір стак пен екі. Е, нормально емес, тағы да қас. Мен аңға шығып келейін. Аның керек зат қой. Тамақ деген мына выживанияда білесіздер ғой, тез кетеді. Бұнда Особенно жүгірсең десек. Иә. Жүгіргенде де керек, кстати. Тез болу үшін железный. Анамен сондай. О, сиыр. Сиыр, Оны десек. О, тері. Қылыш жасап берейін ба? Менде екі терім ба не? Бір терім қайда мен? Бір тері анда сандықта тұр ғой. А, сундукта ма? Иә. Жарайды. Мына, мен саған қазір тастап келіп беремін. Алысқа кетіп қалдым ба сен? Иә. Тым алысқа кетіп қалдым ғой. Ешек қана, ешек қана таптым ғой. Ешек қана. Ағаш деген көп қой менде. Қанша ағаш? 2 стак 42. Мен тауда қардың ішіндемін. Не істеп жүрсің онда? О, қарлар тазалап жүрмін. Қар алып жүрмін. Қар не болып керек болады. Қардан жасаған? Иә. Шатуға керек болады сондайларды. Білесің ба, табасың ба? Екі стак. Қармен атуға болады. О, кремень. Кремень. Тауық, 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 тауық. Тауық өлтіріп ал, давай. Сиыр. А, ботасы, ботасы, ботасы кішкентай, кішкентай, одан тамақ түспейді. Давай, я білемін. Я оны өсіру керек. Тренке бәрі. О, шошқа, шошқа маған кер. Мен екі шошқа алып, шікінай еткізу керек еді. Өсіру керек. Жоқ, шікінай, екі шошқа тауып. Шікінай. Ол немене? Әрине, оны сүйістіріп. Так, кеттік. Менде қанша қар? Басқара көрейін. Көп кремень қой. А, мен мында тамақ уже дайын. 300 стак. Тамақ жасап жатырмын. Давай, мына жақта мен қазір темір алып келейін. Мына жақтан бір көмір алып келейін. Керек. Я, менің тамағым бітті уже. Сенде бір ақ қана тамақ қалыпты? Иә. А, үй жақта көп бар. Қанша? Міне мынау бар, тағы да міне мынандай бар. Ё-моё, қайдан таптың? Жаңа ана жақта қойлар тұр екен. А, мен мына жақта. Шошқа. Давай. Жаса. Ой, өлдім. Екі жақтан жүрміз, Иә. Екі жақтан. Енді сен де көмегің керек қой, шошқа болса албай сал дегендей. Сөйткен керек ол. Мхм. Ол шахта таптым. Мына менде қарным ашып жатыр. Мен шахта емес. Е, шахта. Қарны ашқан кезде түпкі жасай сал. Тамақ бар үйде. Ба? Иә, үйде тамақ бар. Шынба деген несі? Факелді. Тамақ шеш қарным болмаған уақытта ұялым. Бірақ шешті. Давай, түпкі жасайын. Иә. Қарным ашып кетті. Қанша Қарным ашып. тамақ бар? Не? Сен Стив Ексің ғой. Сенсің ғой сол. Стив екі деп тұрмын. А мен жай Стивпін. Иә. Ой, кеш. Тағы тамақ бар. Сандықта тұр. Қай? Сандықта ашсаң көресің. Сандықта ашсаң көресің. Иә. Неше заттарды. Мына екі тауық етін ал. Е, мен тағы да кеттім. Жай. Мә, мә, Не таптың? Мә. Тас, Мә. тас. Мә. Ой, мә, ой. мә, мә, Не деген көп. Е, тезірек алшы. Енді сен арттырсаң енді кішкене. Давай. Давай. На, на. Блок жасайын ба ана қарлардан блок? Жоқ. Енді не істеймін? Оны маған бер. Қарларды? Жоқ, сундукқа. Жоқ, маған берші, мен кеттім ғой. Нені, қылышты? Жоқ. Енді. Маған қар блокты, ой, қарды. Ұстадың ғой сен. Е, мен кешір. Давай маған. Мен саған жаңа немене бердім ғой, иә? Е, ұйықтайық болса. Хо. Да. А, Так, мына қылышым. Қайда? Ана. О, да, да. Сөйтіп. Темір, темір, темір. Не таптың, не таптың? Темір. Иә, екі темір. А, так, просто өтіп Шынымен де сразу төрт темір, төрт темір. Сразу сегіз темір таптық қой, конечно. Тағы да темір. Көп темір тапсақ, кәдімгідей киім жасап алуға болады. 30-дай темір керек осы. Иә, әлі біз екінші серияда ма, бесінші серия ма, выживание, иә, сондай. Иә, ол Бұл дүние ғой, Иә. Тозақ. Тозақ емес ол. О, дүние. Ол дүние ол. О, о, не, Қанша? он екі, не? 12 темір. Мен үй жақтан қалған ғой. Және де біз темірге байыдық. Иә, солай. Және де мен тағы да көп темір таптым. Және де мен темірім қазір қараймын. Және де мен темірім 19. Және де тағы бір темір таптым. Одан Және де мен темірім 22, 23, 24. мен де мына жақтан тас жинай берейін. Және де мен тағы да шахтаға таптым. Және де Тағы мен да шахтаға таптым. иә, және де мен мына жаққа жүре беремін. Және де мен келе жатып, және де ол тупик. Ойбай дедім. Мәссаған, тупик па дедім. Ойбай дедім де артқа қайттым. Артқа қайтқаннан кейін кішкене жүріп, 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 кішкене жүріп. Содан кейін ё-моё дедім де тағы бір темір таптым. Содан кейін алдым да бұл көп екен дедім. Қазып жатырмын, қазып жатырмын, қазып жатырмын, қазып жатырмын. Иә, анандай Майнкрафттар болады ғой, иә? Анандай Майнкрафт емес олар. Договор тұрмайды олар, білесің ба? Мхм. Сондайларда темірді қолмен бұзасың ғой, темір, алтын, алмасты. Және де мен темірім 30. Ал бізге 60 керек. Және де мен 60 темірге не істеймін десеңіздер. Мен сен шахта қазып жатырсың ба, не? Тас жинадым, тас. О, тас па? Мхм. Мен атак шахта қазам Сен жиырма сынайда қалыпты, Иә. иә? Маған қазір темір керек жасап берші. Ой, темір емес. Мына ана ана жақтан тағы да темір көргем. Жасап қойдым. Қирқаны жасап қойдым. Давай. Мен көмір алып беремін тағы да. Жарайды. Мен уже бара жасадым. Блин. Достар енді Мына қабыл. Темірді алма, иә? Алмаймын. Қайда? Жазып қойдым. Алдым, алдым. Иә. Жап жаңа судай. Е, сенде тақта ма? Тас үшеу. Үшеу ма, блин? Не істейді? Алты. Енді екі тас болса ғой. Екеуін не жасамақсың? А? Не жасамақсың? Бесеу. Жоқ, бесеу, алты. Достар, сенде қанша? Үшеу. Үш тас. Алтау болды, иә, менде. Менде төртеу, сенде үшеу. Жетеу сенде. Жоқ, енді бір темір, бір темір болса ғой. Әттең. Тас. Мә, маған неме жасап берші. Екеуміз ортақ пеш едік ғой екен. Жоқ, мен ана жақта тезірек жасай салатындай ғой. Жасадым, саған берейін ба пешті? Иә, үшеу де маған немене жасап бер. Немене жасап берейін? Жоқ. Енді. Ей, ортаға ет. Верстак. Газ. Ой, кел. Мә. Ағаш. Енді осы бөлімі аяқталады. Соны. Жалғасы бар.